Söz para жайлы айтыпсыңыз. Мен параны жаңағы сұрап алған, момент топ алған, мен харам екенін мәлім болды, бірақ мынау өздігінен береді. Мәжбүрлі түрде береді ғой, өздігінен деші, сезіп тұрасың, немесе оның мысалға жетімі бар ма, басқасы бар ма, біз білмейміз ғой. Немесе өзіміз беріп қаламыз деген. Енді ол пара деген жаман ғой, мұрси ол мұқташи финнар деген. Пара беруші да, пара алушы да деген тозақы деген. Одан ұзақ болу керек. Пәре беріп істеген жұмысында береке болмайды. Пәре беріп алған дүниеңде де не болмайды, береке болмайды. Пайғамбар сөзім ашық айтты. Аль-мурши валь-мухташи. Пәре беруші де, пәре алушы да не деді? Тозақ. Міне мемлекетімізде оңбай жатқаны, кешегі нәрсенің бәрі, қаңтар оқиғасының бәрі не ол? Сол неден болды? Коррупция ғой. Пәре беру. Пәре, өсім бұл нәрсені бәріне ұзақ болуым керек. Ол Құдай жеткізеді. Шынымен сол сенің орның ба? Оны басқару ала алмайды. Құдай саған Субхан бер десе, орап берер Султан дейді. Субхан бермесе Султан нені береді? Ондай нәрсе ұзақ болу керек үкімет бала. Басқа? Иә. Енді Құдай сақтасын, негізі Аллах тағала бүкіл күнәні кешіреді ғой. Адам тауба қылса бүкіл кене Құдай кешіреді. Бірақ тауба қылмай, иә? Күпірліктен кетсе, Аллаға ортақ қосып кетсе ол кешірілмейді. Үлкен күнәменен өлді, бірақ мұсылман. Оны Аллах тағала не қылады? Кешіреді. А біреулердің ақысын жеу деген кезде оңбаған біреу айтады дейді, мына күнәңді астығырлы бар ғой, Құдай да кешіре алмайды деп аузы біледі ол. Құдай тағала бәрін кешіреді. Мысалға бұл кісінің мен ақысын жеп қойдым ақыретте. Әгер шынымен кешіретін болса, Аллах тағала бұл кісіге жәннатты көрсеткен. О, жәннат. Оған Раббым қалай барамын десе, ананы кешір де бірге кіріп кет дейді екен. Міне Алла араласамын десе бәрін кешіреді. Бірақ әділдік сипатыменен араласпай қаламын десе өте қиын болады да. Пайғамбар ислам айтты ғой, ман муфлис деді, кім кедей деді. Сахабалар айтты, түйесі жоқ, алтыны жоқ, динары жоқ, ал жоқ деді, олай емес деді. Ол муфлис деген банкротқа ұшыраған адам, ол кедей. Ол күнә мен сауапты бірге жинап барған ғой, қажылыққа да барған, умраға да барған, намазды оқыған, садақа да берген, мешітте соққан, жолды да туырлаған, ағашты да еккен, сонымен бірге ананы соққан, анаға қараған, біреудің қызына сұқтанып қараған, біреудің қатынымен әзілдескен, біреудің дүниесін тартып алған бәрін. Содан кейін ақыретке барған кезде өрде доллар ақша жүрмейді ғой, ана не қылады? Сауабын береді. Сауап бітеді енді. Аяқта өшілді көп әрі, менің кем бер, менің кем бер деп. Бұның беретін нәрсе жоқ. Енді оның күнәсін арқалайды. Ана алты айға қамалайын деп отқанда, ананың екі жылын ал, ананың үш жылын жазасы, ананың төрт жылын, ананың бес жылын, ананың он бес жылын болды. Да, 25 жылға деген сияқты ол сол муфлис дейді. Жаңағы Аллаға қарыз болып барсаң да, пендеге қарыз болып барма деген сол нәрсе. Мұсылман ғой, иә, түбінде Аллах тағала егер шынымен кешіртіп жібердім десе, оны кешіріп жібереді. Құдайдың кешірмей тұрған нәрсесі Аллаға ортақ қосып, кәпір болып өліп қалсаң, соны ғана Құдай кешірмейді. Қалған бәрін Алла кешіремін десе, кешіріп жібереді. Пайғамбар ислам хадисі бар. Менің шапаатым дейді, үлкен күнә істеген үмметіме де болады дейді. Үлкен күнә. Сондықтан ешқашан, еш уақытта құрметті бауырларым, Құдайдан үміт үзбеу керек Алладан. Хадисте келеді Құдсиде, пенде сенің күнәң дейді, әлемге толса дейді, бұлттарға жетсе, аспаннан жерді толтырып күнә істеп келсең дейді да, сен маған ортақ қоспаған болсаң дейді, сен менен кешірім сұрап келген болсаң дейді, ананың бәрімен көрдім де демеймін дейді. Ең үлкен күнә кешірмейтін Аллаға ортақ қосу, Аллаға кәпір болу. Одан кейінгі күнәлер көп қой, Құдай сақтасын. Ата ананы наразы қылу. Ата анаң саған разы болмай кетсе, біріншілермен жәннатқа кіре алмайсың.
Жүрөгүндө иман болду мы айтыр киресин. Бирок Кудай сактасын ол жеген кыйын кой. Азыр айтса ким барып 15 күнгө жатып келсе барып сирете каламы, неге жатам, неге жатам деп. Акча бер бир бере кып чыгат. А ол деген от кой ол. Бул дүйнөнүн азабынан өлүп кутуласың. Ан жерде өлө алмайсың да кой. Үлкен күнәләрдән узак бул керек. Үлкен күнәләр. Осында жергезе мага сурак кылды. Сендер күнә сиверендер, Кудай бар кеширет деп, сендер молдаларын күнәгә шакырып атыр диде. Молдалар күнәгә шакырып аткан юк. Молдалар шакырады, үмитсез булма диде. Адам бер күнә істеп койган кезде, бирөт кақ көтүмгө соқ көтүү мүмкін. Şeytan başbasa da, bol endi, ölüp kutul dep de, sitip özüne kol jumsap koyat, Kuday saktasın. Odan beter kunaga batat da. Bolarız boldu, Allah'a tapsırsa işe. Odan beter. Ümitsizlik, ol da ülkenin küpürlük de. Ne deydi Kazak'ta? Ümitsiz ne deydi? Şeytan deydi, şeytan gana ümitsiz. Sen Müslümansın be, ümitin düzbe. Bu da gönül asmanman yerde toltırıp bunu istep, la ilahe illallah, astagfirullah, bar de aytkan çıkma aytıp atkan jok koy. Bu da gönül siz, hiç kaşan ümitsiz bolma, hiç kaşan Allah'a ortak kospa, kuna küfürlük derslerde ne bol, uzak bol. Degen mağana.